Жаңа маусымдағы жаңа шылдық. Облыстық Арай жастар газеті жаңа маусымда жаңа форматта жарқын кейіпте оқырманға жол тартпа. Аймақтағы жастардың жанашырына айналған басылымның қасбетіне қарап сапалы әрі ерекше екенін аңғаруға болады. Ақпарат айдынында аймақтағы түрлі жаңалықтарды қалың көпшілікке жеткізіп жүрген басылымнан оқырман қандай жаңа шылдық күтеді. Құрылғанына аз уақыт болса да, бұқараның көңілінен шыға білген газеттің алдағы мақсат міндеттері қандай. Жастардың мәртебесі мен мәселесін қозғап жүрген басылым жайында әріптесім Келбет Шәмші баяндайды. Қоғам дамып үлгерлеген сайын баспасөзге де талап күшейе түсе, сол үдеден шығу үшін сапалы әрі маңызды ақпаратты дер кезінде оқырманға ұсыну қажет. Бұл бағытта Әулета медиа серіктестігінде ауқымды жұмыстар атқарылуда. Соның бірі холдингке қарасты Арай жастар газеті. Осыдан 16 жыл бұрын жарық көрген облыстық басылым алғашқы баспалдақтан өтті, өзіндік орнын қалыптастырды. Ал жақында ғана басылымға жетекшілікке келген белгілі журналист Біржан Сөктайдың енгізген өзгерістер де жетерлік. Жаңа дизайнда оқырманға жол тартатын газет алдағы уақытта сіз білесіз бе, сіз қайда жүрсіз? Пайымды пікір апта сенсациясы сынды айдарлармен жаңармақ. Сондай-ақ өзіңізге қажетті дүниелерді де таба аласыз. Жалпы өзекті тақырыптарды өзгеше қырынан тарқатып жүрген басылымның алға қойған мақсаты анық, айтары мол, бағыты айқын. Жаңа маусымнан бастап біз бұрын болған, бірақ кейін ұмыт болып кеткен айдарлар бар, жобалар бар. Одан бөлек өзіміз қайтадан жаңадан қосқан айдарлар бар. Солардың бәрін басын біріктіріп, газеттің дизайнын ауыстырып, жаңа кейіппен шығарып жатырмыз. Мәселен, деген екен деген айдарды қайтадан алып келіп жатырмыз. Ол деген екен деген көпшілік басылымдарда бұрыннан бар, бірақ біздің газетте жаңадан келгелі отыр. Ол жерде зиялы қауым өкілдерінің, ақындардың, жазушылардың өміріндегі қызықты тауып айтқан сөздері, ұтымды жауаптары топтастырылады. Одан кейін сіз білесіз бе деген айдар бар, әлемдегі жаратылыстағы астрономия болсын, басқа да біздің жаратылысымызға қатысты болмаса, кез келген адамның өміріндегі болатын бір тың қызық жаңалық соларды топтастырып беріп отырамыз. Сұрайын деп едім деген жаңа айдар бұл жерде. Көбінен жастар болғаннан кейін жастардың көкейінде жүрген сұрақтар бізге тек қана жастар ғана емес, басқа кез келген оқырманымыз өзінің ауылындағы тіршілікке қатысты, жаңағы суына, газына, жолына қатысты шешілмей жатқан проблемалар болса, бізге сауалын жолдайды, мәселесін көтеріп хат жазады, біз соған дер кезінде атқарушы билік өкілдеріне жолдап жауабын береміз. Жастар басылымның тағы бір жағымды жаңалығы, енді Арай газетін кез келген жерде, кез келген уақытта ұялы телефоныңыздан арнайы қосымша арқылы оқи аласыз. Ол үшін App Store немесе Play Market қосымшасынан жүктеу арқылы ақпарат және тың дүниелермен таныса аласыз. Сондай-ақ басылым жанынан ашылған 42 айынан бастап Арай инфо сайты да жұмыс істей бастады. Алғашқы жылдары небәрі 5000 данамен жарыққа шыққан газеттің қазіргі таралымы көбейген. Аптасына 2 рет оқырманға жол тартады. Бүгінде өңірде жастар басылымның оқырманы күн санап артып келеді. Өз кезегінде оқырмандар да Арайдың арайланып дамуынан зор үміт артады. Қазіргі таңда Арай газеті жаңа маусымда жаңашылдықты бетке алып, жастар газеті болғандықтан креативті өте ашық түрде жаңа бағытта жұмыстар жасап жатыр екен. Арай газетіне алдағы уақытта шығармашылық табыстар тілеймін. Арай газетін тек жас болғандықтан ғана емес, ол жерде үлкендер де, кішілер де барлығы да оқиды. Арай газетіне тек шығармашылық табыстар тілеймін. Айта кетейік, үш басылымды бір арнаға тоғыстырған Әулета медиа серіктестігі де заман көшінен қалып бара жатқан жоқ. Соған сай 15 дана компьютер алынып, техникалық базасында жаңарған. Жетістіктері көп. Сәйкесінше басылым болғанына қарамастан, қоғам талабына сай әлеуметтік желімен қатар жұмыс істейді. Ендеше 16 жылды артқа тастап, алғандық қадам басқан жастар басылымына мәртебең асқақтап, оқырманың арта берсін демекпіз. Келбет Шәмші, Азат Байтемір, Жамбыл Ньюс.